Құрметті көрермендер, тікелей эфирде әдеттегідей таң шолпан уәде еткенімізде бүгінгі қонақжай студиямызға келген қонағымызбен керемет сұхбат жүргізсек пе деген ниетіміз бар. Таныстырып өтейін, бүгін бізде студиямызда сәулетші, Қазақстан Республикасы сәулетшілер одағының мүшесі, сонымен қатар журналистер одағының мүшесі, мәдениет қайраткері, ерен еңбегі медалінің иегері Еркін Нұрасхан ағамыз. Қош келдіңіз аға, қайырлы таң. Көңіл күйіңіз қалай аға? Жақсы, рахмет. Ауа райы ұнап жатыр ма? Ауа райы ұнайды ғой. Жақсы, жел жоқ екен, дұрыс. Биыл кәдімгідей ыстық болып жатыр бізде осы уақытта. Енді бұйыртса аға, 19 күні елордада ұлттық музейде қателеспесем көрмеңіз, жаңа көрмеңіз ашылады. Осы турасында әңгіме өрбітсек. Дайындығыңыз қалай болып жатыр? Дайындық жүріп жатыр. Бұл енді ұлттық музей Қазақстан Республикасының еліміздің бас музейі болып саналады ғой, жас болса да. Сондықтан бұнда көрме жасау, жеке көрме жасау үлкен мәртебе деп есептеймін. Сондықтан мен осындай бір жақсы көңілмен келдім. 100-ден артық жұмыс жіберген болатынмын. Соны дайындап жатыр олар. Бұйырса 19 күні сағат түстен кейін 4-те ашылады. Ашылады. Иә. Енді сол жұмыстарды мен осы музейге тапсырғым келеді, сыйлап. А, тапсырғыңыз келеді? Иә, иә, бүкіл осы қатысқан. Бұл сентябрь 42 айының 10-на дейін болады бұл көрме. 42 айының 10-на? Иә, осы сол 19-ын ашылғаннан тұрады. Сондықтан осы қала қонақтары бола ма, тұрғындар бола ма, келіп тамашалауына болады. Өздерінің пікірлерін білдіріп, көзқарастарын айтуына болады дегендей. Сондықтан осы көрмеде мына біздің Шарайна деп аталады көрме. Шарайна. Шарайна, өйткені мына карикатура жанры, жалпы мына қоғамды кең көргісі келетін жанр ғой. Сол карикатурада оның жаңа шар саласы да бар, тақырыптық суреттері бар. Сонда мына біздің анау 90-шы жылдарда тәуелсіздігіміз басталған жылдан бастап жасалынған жұмыстар. Енді 35-37 жыл болып қалдыған шығар енді. Соның барлығы? Соның ішінде таңдаулы жұмыстарын әкеп қойып отырмын. Өйткені көбі осы Астанада тұратын, ана шаржға түскен тұлғалардың көбі осы Астанада тұрған. Саясаткерлер шығар бәлкі көбісі. Саясаткер бар, өнер, ғылым, қайраткерлері. Әншілер бар. Иә, әншілер бар, әртістер бар, режиссерлер бар деген сияқты, ғалымдар бар. Сондықтан ал енді Алматының кейіпкерлері ол өз алдына бөлек. Жазушылар бар осындағы. Сол кісілердің бейнелері бар, содан кейін жаңағы мынау біздің әлеуметтік тақырыптағы жасалған карикатуралық суреттер, тақырыптық. Ол енді кеше алдын күні үлкен үкімет отырысы болды ғой, сонда жаңа президентіміз Қасым Жомарт Тоқаев мырза көп дүниені айтты асықпай. Біздің қоғамдағы, экономикадағы жалпы жақсылықтармен қоса кемшіліктерді оғысы жақсы мәдениетпен айтып өтті. Сол енді карикатураның міндеті сол кемшіліктерді көрсету, жөндеуге, түзесуге көмектесу ғой. Дұрыс айтасыз. Соған байланысты салынған дүниелер. Дұрыс айтасыз. Енді аға, өзіңізді өнер әлемінде карикатура патшасы, карикатура король деп айтады. Енді осы атаққа өзіңіздің пікіріңіз қалай? Енді ол король патша деген нәрсе өте жауапкершілікті талап етеді. Иә, талап етеді. Ол жай айтылса да, ол енді бір қоғамның бір пікірі ғой деп өзім ойлаймын. Ол енді менің мына жасаған жұмыстарыма байланысты енді берілген үлкен баға. Сондықтан ол сол дәрежеде жасаған жұмыстарыңды жауапкершілікпен қарау керек. Иә, ол енді бір тәж киіп басқа бір төрде отырған емес. Ол енді еңбегіне байланысты, содан кейін иә, осы салада жұмыс істеп жүрген жаңа өнер адамдарына сонда бағдар беретіндей шамада үлгі көрсету керек. Дұрыс айтасыз. Ал бірінші кім атады сізді? Ол енді мен мынау қазіргі ұлттық өнер академиясы дейді, Жүргенов атындағы сол кезде театр көркем сурет институтында көркем сурет шешесінен кейін оқып жатқан, 4 жыл оқығаннан кейін оқып жатқан кезде Мұзафар Әлімбаев деген Қазақстанның халық жазушысы, үлкен ғалым адам болды, мені жұмысқа шақырып балдырған журналына. Сөйтіп балдаған жерімдан мен қабат осы шарждық бейнелерді жасау кезінде сол кісіге ұнап карикатуралық жұмыстарым бар, сол кісі атаған мақала жазған менің 50 жасымда осындай карикатура король деп. Сонымен әйтеуір дуал ауыздан шыққан сөз бе, сөйтіп журналистер іліп әкетіп өздерің сияқты жастар бола ма, құрдастар бола ма, сөйтіп атайды деп өзім ойлаймын.
атады деп. Ал енді ол оған бір әгі, ойбе мен сондай болып қалдым деп дандай суыне болмаса, танауды көк көтеру деген жоқ менде. Наоборот, керісінше, сол осы атаққа алайық дұрыс жұмыстарын бәрі жауап кершілікпен қарап, көркемдік жағынан болама, кәсібілік жағынан болама, сауатты болып шығуына назар аударам. Дұрыс айтасыз, аға. Енді жалпы білуімше, карикатураға кездейсоқ келдіңіз дейді көбісі, оқу бойынша. Сол рас па? Енді кездейсоқ келгенде, ие. Кездейсоқ келгенде ол адамның бойында ондай қабілет болмаса болмайды ол. Мен келейін деп келе алған. Сіз енді негізі суреттің басқа бағытында, басқа жанрында. Мен оқыған жұмыс, оқыған оқуымның өзі театр суретшілігі еді. Осы сол училищеде, Гоголь атында көркем сурет училищесі, ол кезде осы біздің республикамыздағы басты оқу орны болатын. Арнаулы орта білім берсе де, оның дайындығы, базасы күшті, ең мықты мұғалімдер, суретшілер сонда сабақ берген. Соның өзінің бір дәстүрі бар. Сондықтан оған түсу де қиын, оқу және оны бітіріп шыққаннан кейін де жаңағыдай оны тастап кетпейді, суретші болып шығады көбі. Одан кейін жаңағы алғаш ашылған 1978 жылы ашылған осы театр көркем сурет институтына келіп түстім бітіресіп. Сонда осы театр суретшілігін оқыдым. Онда біз жаңағы драматургиямен жұмыс істеп, спектакльдерге, қойылымға жаңағы декорациялық сахналық шешім жасау жөнінен. Бұл енді мен өзі әдебиетке де жақын болдым. Әрине, журналистер одағының мүшесісіз. Әдебиет пен суреттің осы түйіскен жері бүкіл бәр өнердің синтездік орталығы театр ғой. Осы театр маңында болсам дұрыс болар деп оқыған едім. Бірақ амалғанша сол театрға бара алмай осы газет журнал саласында қалып қойдым. Өйткені сол балдырған журналы мені кейін жаңағы министрлікке хат жазып мен іштей бітірсем де Қарағандыға жіберейін деп жатқан жерін мен Алматыға қалдырып театрға жіберейін деп жатқан жерім. Сөйтіп осы балдырған журналында, кейін Түркістан газетінде саяси апталық. Содан кейін өнер баспасында жұмыстар істедім. Сөйтіп осы мынау жаңағы бастаған қазақ әдебиетіне шыға бастаған 82 жылдан бері Шерхан Мұртаз ағамыз, ол кісі де халық жазушысы, керемет қоғам қайраткері ағамыз болды ғой марқұм. Сол кісіге ұнап жаңағы осы әзіл суреттер, шаржылық суреттерді көбейтіп салуыма ықпал жасады. Сосын жаңа Мұзапара ағада, Мұзағада өз балдырғанда жұмыс істеп отырсам да жаңағы ой еркін дұрыс деп өзінің бай кітапханасынан суретшілер туралы кітаптарды көрсетіп ақыл кеңестерін айтып сөйтіп менің жаңағы осы карикатурист болып қалыптасуыма шарж өнерін дамытуыма үлкен үлес қосып әсерлер тиді ағаларға. Енді аға, осы турасында сұрақ бәлкім есіңізде шығар. Ең алғашқы шаржда кімді бейнеледіңіз? Кімнің суреті болды? Ең алғашқы шаржға мен енді әгі жаңағы студент кезімде училищенің соңғы курстарында өзіммен бірге оқитын курстас достардың, содан кейін жолдастардың, басқа араласып жүрген жолдастардың суретін тез-тез жасап, ол кезде қол деген жүгіріп тұрады ғой, бұл спорт сияқты нәрсе суретте. Үнемі жасасаң қолың тез жүреді. Сөйтіп жасап жүрген кезде бәрін күлкіге жаңағы кенетіп дегендей риза болып жүрдім. Сондан мен марқұм өнертанушы болды, сол кездің өзінде Мұхамеджан Әлімбаев деген досым болды. Сол жігіт айтты, ой еркін мынау деген үлкен өнер ғой, мынаны дамыту керек, анау қоғамға белгілі адамдардың суретін салсаң қайтеді деп. Сол ақыл кеңес беріп, содан кейін жаңағы ойша, ол кезде мен ана ойша жадыға байланысты тіпті фото суретке қарамай жасай береді дедім. Сөйтіп бірнеше сурет салып жазушылардың алып бардық Қазақ әдебиеті газетіне. Қазақ әдебиеті газеті біздің мына жазушылардың ғана емес бүкіл өнер салаларына жауап беретін газет еді ғой. Шерхан Мұртазаға бас редактор Әбіраш Шәмішев деген ағамыз орынбасары болды. Ол Шерхан командировка кете қалған екен, Әбіраш Шәмішев аға қарсы қабылдап жаңа алғашқы Ғабиден Мұстапин, Оралхан Бөкеев, Асқар Сүлеймен осы үшеуі шықты әдегенде. Үшеуін салдыңыз. Үшеудің, иә. Содан кейін жаңағы өзі керемет білімді жазушы болғанда да жан жақты өнердің саласын жақсы білетін жаңа Асқар Асекең кездесіп сонда ол кісі өзінің пікірін айтып риза болып өзің мен жазып та жүрмін, айтқанда сұхбатта да айтамын, енді қайталағандай болмасын, мына өзім таныстырғаннан кейін өзімді сіздің суретіңізді салып едім ғой деймін, ай еркін сен бе деп қайтадан амандасып содан кейін айтты
ие мені мыстан кемпірге ұқсап салып қойыпсың, амалғанша түріміз сондай болса деп күліп алды. Сосын айтты, мен енді мені көп мына халық тани бермейді, ана знаменитостер Мұхтар Шахабов сияқты знаменитостер жаса халқы көп танылған, сонда қызық болады деп өзінің ағы пікірлерін айтып, сөйтіп ол кісі де қолдау көрсетті. Сөйтіп жасай бердім. Сол ең бірінші жаңағы классиктер жасаған, Ғабит Мүсірепов, Бауыржан Момышұлы, үлкен үлкен ағаларымыздың суретін салғаннан кейін қалған кейінгі жазушылар ештеңе дей алмай қалды, қатты кеткен шаржыларға бәрі енді сөйтіп үйреніп, кейін мені жасамадым деген деушілер табылды, сөйтіп дамып кетті. Енді түсінікті, сол уақыттан бері қазіргі ең үздік жүз шығармаңызды бұйыртса, туындыңызды ертеңнен 19-нан бастап ұлттық музейде көрмеде таныстырасыздар. Құрметті көрермендер, баршаңызды осы көрмеге шақырамыз. Еркін Оразхан ағамыздың керемет карикатураларына өздеріңіз куә болыңыздар. Енді уақыт бөліп келгеніңізге, аға, шын жүректен алғысымызды білдіремін сізге. Шығармашылық табыс тілейміз, одан да шабытыңыз сарқылмасын, үздік туындыларыңыз, үздік шығармаларыңыз көбейе берсін дегіміз келеді. Құрметті көрермендер, естеріңізге сала кетейік, бүгін бізде қонақта болған Қазақстан Республикасы суретшілер одағының мүшесі, журналистер одағының мүшесі, мәдениет қайраткері, суретші Еркін Оразхан ағамыз болды қонақта. Көп-көп рахмет аға тағы да. Ал біз, құрметті көрермендер, бағдарламамызды одан әрі жалғастырамыз. Қазір шағын аңдатпа, одан кейін танымдық ақпараттар бізде әлі де көп. Алыстамаңыздар.